Ал тарихи сәтке келдік, достар. GTA 6-ның трейлері шыққан болатын. Мен әрине трейлерге шыққан күні реакциямды түсірген болатынмын. Оны мен екінші арнам Қалам Гоуда көрсеңіздер болады. Айтпақшы, сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан Қалам. Бүгінгі видеода мен сіздерге осы GTA 6-ның трейлерінде не көрсетті, сол туралы айтатын боламын. Сіздер байқамаған пас халкілер, атсылкілер, құпиялар туралы айтатын боламыз. Шайларыңызды ақ беріңіздер, астарыңыз дәмді болсын, жақсы еттіріп жайғасып алыңыздар, ал мен бастаймын. Достар, GTA 6-ның трейлері бір күнде 100 миллион қаралым жинап, Мистер Бистің рекордынан асып кетіпті. Егерде GTA 5-тің алғашқы трейлері 12 жылдың ішінде азар 100 миллион қаралым жинаған болса, GTA 6-ның трейлері бір күнде 100 миллион қаралым жинады. Бұл жаңалық әрине менің басыма симайды, не болса да GTA 5-тен бері 10 жылдай өтті. Әрине, бүкіл геймерлер және мен де GTA 6-нан трейлерін күткен болатынмын. GTA 6-да екі басты кейіпкер болады. Біріншісі аты Люсия, ал екіншісі Джейсон. Бұл екі басты кейіпкер жұп болады. Ойын 2025 жылы шығады. Қазір мен GTA 6-нан трейлерін қарап, неше түрлі детальдермен бөлсемін. Алғашқы кадр өте әдемі көрінеді. Байқаған заттардың бірі бұл қызғылт түсті жарықтың көптігі. Бұл түсте бостан-бос қойылмаған, Вайс-Сити қаласының өзі жалпы қызғылт түсімен әрқашанда ерекшеленген. Сол себепті бұл жолда традицияны сақтаған. Алыстан түрмен де байқасаңыздар болады. Бұл да бостан-бос көрсетілмеген. Алдағы уақытта оған біз әлі ораламыз. Ал одан басқа артта үлкен телебашняны байқауға болады. Шын өмірде де Флорида штатында осындай телебашняларды Google картадан көруге болады. Ойында осы башняның үстіне мініп парашютпен секіруге болатын мүмкіндік болса, керемет болушы еді. Келесі кадрда бізді басты кейіпкермен таныстырады. Оның аты Люсия. И көріп отырғандарыңызда оның заңмен проблемалары бар. Бәлкім Люсия бірінші кадрда көрсеткен түрмеде отырып шыққан болар. Ал бұл кадрда бізге Вайс-Сити қаласының пляжын көрсетеді. Байқаған заттардың бірі бұл тасбақалар, дельфиндер және акула. Соған қарағанда мұхитта жүзу қауіпті болатын сияқты. Мен ойымша бұл бөлімде су мен мұхитпен контент көп болады. Естеріңде болса, GTA 5-те де мұхиттың асты өте керемет жасалған болатын. Алайда онда істейтін заттар аз болды. Ал бұл бөлімде судың астында түрлі қызықты заттармен айналысу мүмкіндігі болады деген ойдамын. Сонымен қатар судың да анимациясы жақсы жасалғанын байқасаңыздар болады. Ал қаладағы ғимараттардың дизайны дәл сол шын өмірдегі Майами Бичтің дәл копиясы сияқты. Сол себепті ойында біз шынайы заманауи 2023 жылғы Майамиді көретін боламыз. Майамида өмірімізде болмасақ та, бұйырса ойында боламыз. Қараңыздар, аспанда самолет бір қызықты жазумен ұшып бара жатыр. Жазуды аударатын болсақ, былай жазылған: неге саған 69, егер сенде 919 болса? Білмеймін, дұрыс аудардым ба, бірақ мағынасы плюс 18 тақырыбында екені көрініп тұр. Жалпы бұрыннан Rockstar компаниясы осы 69 санымен әрқашанда әзілдейтін. Google-ға 69 саны нені білдіреді деп жазсаңыздар, міне осылай шығады. В общем, енді түсінген шығарсыздар деген ойдамын. Самолеттан қалған іздерді көріңіздер ме? Иә, бірінші кадрда да дәл үстінде із бар самолеттан. Мен ойымша бұл жақсы деталь. Бұл пенде керемет жұмыстар жүргізілгені көрініп тұр. Мен ойымша бұл технологияны RDR 2-ден алған сияқты. Ал бұл кадрда бізге қаладан тыс табиғатты көрсетіп жатыр. Бұл батпақ жерлер тағы да сол бір RDR 2-нің атмосферасына ұқсайды. Сонымен қатар осындай лас жерде жүзуге арнайы транспорт болатын секілді. Бұл кадрда толған жануарлар: фламинголар, үйректер және қолтырауындар. Тағы да неше түрлі жануарлар болатын сияқты менің ойымша. Пляжға оралатын болсақ, пляжда көптеген қызықты детальдар бар. Солар туралы айтайық. Біріншіден, әрбір NPC-дің модельдері әртүрлі жасалған. Екіншіден, әрбір NPC-дің өзінің ісі бар. Әрбіреуі әртүрлі затпен айналысып жатыр. Біреуі қыздың аяғына спрей шашып жатыр, екінші қызды фотоға түсіріп жатыр, үшіншілер жұп болып фотоға түсіп жатыр, ал ортадағылар чихуахуамен жүгіріп келе жатыр. Дұрыстап қарайтын болсаңыздар, NPC-лардың аяқтарында құмның ізі қалғанында көресіздер. Естеріңде болса, RDR 2-де қар мен шынайы физика болған. Мына жолы GTA 6-да құм балшықпен де дәл сондай деталь болады деп ойлаймын. Шынайы өмірдегідей NPC-ларда көбіне пляждың қасында көп болатын сияқты. Сонымен қатар бұл кадрда аспанда вертолет бар. Бұл вертолет кезінде San Andreas-та Vice City ойындарында болған. Міне енді GTA 6-ға да қайтадан оралыпты. Бұл көшеде Lowrider көліктерін байқауға болады. Соған қарағанда көліктердің тюнингтары ешқайда кеткен жоқ. Оған қоса көшеде көптеген граффитиларды байқасаңыздар болады. Жалпы шын өмірде де осы көше граффитиға толы. Сол себепті бұл ойында әрбір көшенің детализациясы шын өмірге барынша ұқсаған. Бұл кадрда кейіпкердің керемет детализациясы байқауға болады. Вайп бойынша бұл GTA 5 және San Andreas-ты еске түсіреді. Әдемі түнгі Вайс-Сити қаласы. Бұл кадрда Google картадан қарайтын болсаңыздар, ешқандай айырмашылығы жоқ. Атақты Ocean Drive көшесі.
неше түрлі спорткарлар, әдемі неондар және адамдар әрине. Естеріне бар шығар, GTA Vice City ойынында дәл осы жерде біздің үйіміз болатын. Назар аударуға тұрарлық детальдардың бірі бұл осы көлік. Бұл көлік бұл жерде бекерден бекер тұрған жоқ. Бұл GTA Vice City-дағы Lance Vance-тың көлігіне атсылқы деп ойлаймын. Сонымен қатар көліктің логотипінде қоянның суретін көруге болады. Бұл логотипті Rockstar компаниясы GTA San Andreas-та қолданған болатын. GTA San Andreas-та Grotti деген бұл көлік сататын салондардың бірі. И көліктің номер арқылы ойының сюжеті Леонида штатында жүретіні белгілі болады. Егерде білмесеңіздер, Майами қаласы ол Флорида штатында орналасқан. Ал ойында Флорида штатын Леонида штаты деп ауыстырыпты. Тағы бір қызықты детальдардың бірі бұл артқы фонда тұрған мына көлік. Бұл көлікті шынайы өмірде ресторан жай ғана көрнекілік ретінде қолданады. GTA Vice City-де де дәл осы жерде осы көлік болған. Фонда сонымен қатар GTA Vice City-дағы Ocean View отелі көрініп тұр. NPC-ларды мына адамға назар аударсаңыздар, оның үстінде хамелеон сияқты жануардың отқанын көруге болады. Қызықты деталь. Ал бұл әдемі кадрда ұзын көпірлермен қатар жүк кемесінің жүзіп келе жатқанын көруге болады. Осындай жүк кемелерін тонау мүмкіндігін қосады деген ойдамын. Мысалы, RDR2-дегі пойыз тонаумен сияқты. Бірінші көпірмен барлығы жақсы болса, екінші көпірдің дұрыс аяқталмағанын көріп отырған шығарсыздар. Негізі бұл екінші көпір шын өмірде де әлі дұрыс аяқталмаған. Сол себепті барлығы канон. Мен ойымша бұл екінші көпірде трамплиннан секіретін мүмкіндік болатын сияқты. Алыста сонымен қатар дирижабльді көруге болады. Оны да шын өмірден алған болатын. Бұл сценада Люсияның банкасынан басқа керемет шашының анимациясын көресіздер. Жалпы бүкіл NPC-лардың шаштары денелерімен өзара әрекеттесуі жақсы жасалған. GTA 5-тегі Vinewood сияқты конструкцияда жасалған Vice сөзі. Фанаттардың айтуынша бұл жазба аэропортқа жақын жерде тұруы тиіс. Келесі кадрлардың барлығын әлеуметтік желілер арқылы көрсетеді. Соған қарағанда ойында Instagram, TikTok сияқты приложенияларға телефонмен кіріп қаладағы жаңалықтарды көру мүмкіндігі болатын секілді. Бәлкім ойынға жаңа вертикальді видео түсіретін редактор қосатын болар, кім біледі. Кадрларда Vice City тұрғындарының әртүрлі қуған істерін трансляциялар арқылы байқаймыз. Жалпы бүкіл бұл көрсетілген трансляциялардың барлығы бұл жай ғана шынайы Майами видеоларына атсылқы десек те болады. Егерде білмесеңіздер, Майами қаласы бұл кәдімгі мем. Флорида штатында әрбір осындай заңсыз істі Флорида Мэн деп атайды. Бұл даже мем болып үлгерген. Интернетте Флорида Мэн деген мемдер толып жатыр. Сол қызықты детальді бұл ойынға да қосыпты. Флорида Мэн бұл ойында Леонида Мэн болып ауысыпты. Мен ойымша бұл атсылықлардың барлығын сол Флорида штатындағы тұрғындар жақсырақ түсінеді деп ойлаймын. Бұл сценада керемет балшықтың физикасы байқалады. NPC-лардың үстері толған кір, балшық. Мен ойымша көлікке көтеруге керемет жер секілді. Артқы фонда сонымен қатар монстр көлігі көрінеді. Бұл монстр көлігін біз GTA 5-те, GTA San Andreas-та кездестірген болатынбыз. Жалпы бұл кадрдың шын өмірде де прототипі бар. Флорида штаты тұрғындарының бір қызығушылығы деп ойлаймын. Фонда балаларды да көруге болады. GTA ойынында ешқашан балалар болмаған. Себебін өздеріңізде түсінетін шығарсыздар. Ал мына жолы қоса ма әлі белгісіз, бірақ фонда тұрғанына қарағанда қосуы мүмкін. Жаңалық репортаж арқылы жолдағы ДТП-ны көрсететін кадрды полиция көлігінің жаңа дизайнын байқауға болады. Репортажды Weasel News арнасында көрсетіп жатыр. Негізі бұл Fox News арнасына отсылка. ДТП-ның жасаған зардабынан әртүрлі бочкалардың майысып қалғанымен қатар әйнектің судың шашылғаны асфальтта шынайы көрінеді. Бұл беті татуировкеге толған адам да бұл жерде бостан бос тұрған жоқ. Бұл да Флорида Мэн. Прототипі осы адамнан алынған. Сонымен қатар жаңалықтың текстіне қарайтын болсаңыздар, ол испан тілінде жазылған. Өйткені Майами халқының көпшілігі испан тілінде сөйлейді. Фонда Vice City полициясының белгісін көруге болады. Бұл да шынайы Майами полициясының белгісінен көшірілген. Бұл толық жігіттің футболкасында Call of Duty Black Ops-қа отсылка. GTA-ның барлық бөлімдерінде қарулар сататын дүкен әрқашанда Ammunition болатын. Бірақ мына жолы қарулар сататын дүкеннің аты Pavon Gun деп ауысыпты. Не себепті әзірше түсініксіз. Көліктегі артқы айна әйтеуір дегені дұрыс сайтын болыпты. Егерде білмесеңіздер, алдыңғы бөлімдерде ондай болған жоқ. Бұл жігіттің машинасында есігінің тұтқасы скотчпен жабысып тұр. Әрбір көлікте осылай кейіпкерге байланысты осындай ерекшеліктер болса, керемет болушы еді. Әрине, Леонида штатында тек қана Vice City қаласы орналаспаған. Мен ойымша мұнда тағы да неше түрлі қалалар болу керек. Мысалы, бұл кадрда Crosstown деген қалаға отсылқы бар.
көреміз енді. Айтпақшы, GTA 6-ның обложкасында суретінде Люсияның аяғында датчик тұрғанын көруге болады. Полиция соған қарағанда Люсияны толықтай босатпаған сияқты. Соңғы кадрларда басты кейіпкерлер Люсия мен Джейсонның дүкен тонап жатқанын көреміз. Люсия есікті аяқпен теуіп ашқанда кішкентай шаңның қозғалғанын байқауға болады. Бұл да бір көрінбейтін жақсы деталь деп ойлаймын. Достар, осымен Шерлок Холмс болуымды тоқтатамын. Ойын дейтін достар 2025 жылы шығады. Мен ойымша 42 қазан қараша айларында шығу керек. GTA 6 шыққанша дейін тірі болсам, онда әрине мен осы ойыннан видеолар түсіремін. Келесі кездесем сонда, сіздермен бірге ұрған қалам. Сау болыңдар.